қалауымен мені шақырып, мен сендердің бүкіл ел, бүкіл ұлттың аман төрінде Маскат астанасында Олжастың бокс залының ішінде бастарымды қосып отырмын. Үлкен рахмет. Бауырлар, үлкен рахмет тағы да. Бүгінге тамаша жаттығу болды. Бірге дамиық, бірге өсейік. Спорт жасқа қарамайды. Жассың ба, үлкенсің ба, қызсың ба, үлкен әйеліңізсің ба? Спортпен айттым ғой жаңа, мүлдем шықпаған. Спортпен айналсыңдар.